тревожность. Былтыр Екібастұз жылу электр орталығында болған апатқа жауапты тұлғаларға сот үкім шығарды. Екібастұз жылу энергосеріктестігінің бұрынғы бас директоры, Екібастұз жылу электр орталығының және Екібастұз жылу желілерінің бұрынғы директорларына 2 жыл 6 ай мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Олар станцияны қысқы маусымға дайындауға қажетті шараларды тиісті деңгейде жүргізбегені үшін айыпталды. Былтыр Екібастұздағы жылу электр орталығында апат болды. Бірнеше қазандық агрегаттары істен шығып, қақаған аязда қаланың бір бөлігі жылусыз қалды. Салдарынан шаһар тұрғындары қыс бойы жаурап шықты. Ал сот бұл істі онша ауыр емес қылмыстар санатына жатады деп қарады.